Ауызашардың 11-ші күніне өте пайдалы әрі жеңіл, ерекше дімләмі тағамын жасап көріңіздерші. Дәмі деген енді керемет болып шығады. Алдымен сүйектермен ірілеп туралған еттерді тұз, бұрыш, паприка қосып маринадтап 1 сағатқа қоямыз. Одан кейін ыдысымызға салып, дәміне қарай лавр жапырағын, пияз және ірілеп туралған сәбізбен картоп бұрыштарымызды саламыз. Және 1 кеседей суға тұзбен 1 ас қасық томат пастасын салып араластырып, осының қазанымызға құйып шығамыз. Ең соңынан үстінен капусталарымызды қойып шығатын боламыз. Сонда өзінің сөліне керемет болып бұқтырылып піседі. 10 минут қатты отта, 1 сағат жай отта пісіреміз. Енді орама дайындаймыз. Розочкалар оған осы жұмыртқа қосып араластырып, қатты қамыр илеп, жарты сағатқа тындырамыз. Оған дейін салмасын дайындаймыз. Үкіштен өткізілген сәбізге сақталған пиязбен тұз, бұрыш барлығын салып араластырамыз. Енді қамырымызды жұқалап, мантыға жайғандай жайып аламыз. Үстін міндетті түрде сұйық маймен майлап, дәл мантыға кескенде ұзыншалап кесіп, ортасына салмаларын жұқалап салып, дәл видеодағыдай орап, розочкалар жасайтын боламыз. Енді мантаварканы майлап 35 минуттай пісіріп аламыз. Біздің тағамымызды дайын болып қалды. Енді осының барлығын әдемілеп астына капустасын, бетіне осылай етімізді және орамамызды, розочкаларды қойып, яғни керемет қылып осылай ұсынатын боламыз. Парақшам пайдалы, міндетті түрде тіркеліп алыңыздар.